Кентау трансформатор заводы Қазақстан мен ТМД елдерінің ішіндегі трансформатор өндірудегі ірі өндіріс орындарының бірі. Қазіргі таңда Кентау трансформатор заводында 600-ден астам жұмысшы қызмет жасауда. Өндіріс орнында трансформатордың 400-ден аса түрі өндіріледі. Ай сайын кемінде 1000 трансформатор шығару жоспарымен жүреміз. Кентау трансформатор заводы Алагеум Электрик Холдинг басқару құрамына кіреді. Қазіргі таңда үштік трансформаторлар, құрғақ трансформаторлар, қосалқы подстанциялар шығару жолында қызмет жасауда. Мынау қазір көз алдарыңызда тұрған трансформатор, бұл дайын өнім. Яғни бұл біздің тұтынушыға жеткізілуге қызмет жасауға дайын тұрған трансформатор. 13 мемлекетке экспортталуда. Оның ішінде атап айтатын болсақ, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан, Әзірбайжан деген секілді мемлекеттерге біз өз өнімдерімізді экспорттаудамыз. Және де сонымен қатар біз қазіргі таңда мынау Еуропаның нарығын зерттеп, сынақтан өту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Біз былтырғы жылы Венгрияға, Молдоваға өз трансформаторларымызды экспорттадық. Қазақстан даму банкінің қолдауы кәсіпорынның дамуына айтарлықтай өз әсерін тигізді. Берілген қаржыландырудың арқасында Кентау трансформатор зауыты қаржылық тұрақтылығын нығайтып, өндірістің мүмкіндіктерін кеңейтуге мүмкіндік алды. Сонымен қатар қазіргі таңда Кентау трансформатор зауытында жаңа технологиялар келіп, жаңа оборудованиелер келіп, мынау біздің шығарып жатқан өнімдеріміздің сапалы шығуына, өнімдеріміздің өндіріс көлемінің ұлғаюына өз септігін тигізуде. Себебі трансформатордың қызметі кез келген өндіріс орны болсын, құрылыста бұл трансформатор сапалы жұмыс жасау керек, электр энергиясын қамтамасыз етіп тұру керек. Мына күнделікті өмірде қолданып жатқан үйіміздегі, жұмысымыздағы электр энергия осы трансформаторлардың жұмысы. Жаңа өнімдердің бірі болып есептелетін ол энергия тиімділік трансформатор және де эко-дизайн трансформаторы. Оның артықшылығы ол қашықтан мониторинг арқылы басқарып, сол трансформатормен жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Қазіргі таңда Кентау трансформатор заводы еуропалық кема стандартын алуға жұмыс жасап жатыр. Егер де трансформаторды кема стандартымен сәйкестендіретін болсақ, біз Еуропаның барлық мемлекетіне өзіміздің өнімдерімізді жеткізуге толық мүмкіндік аламыз. Трансформатордың сапалы шығуы ол өндірістегі жаңа технологияларға тығыз байланысты. Бұл өндіріс орнында біздің инженерлік құрам әрдайым ізденісте жүреді. Себебі қазіргі заманауи оборудованиелер, роботтандыру, автоматтандыру бағытында көптеген жұмыстар осы елімізде жүріп жатыр. Соның бір дәлелі осы Кентау трансформатор заводында да роботты дәнекерлеу және де магнит өткізгіштің жиналуы, осындай жаңа технологиялар енгізілген.